14 десеңіз өрнекті сандық мәнін табыңыз деген екен. Берілгендер бізде синус 150, көбейту косинус 210, тәңгеніс 135 градус екен. Онда жеке-жеке тоқталып өтейік. Біріншісі синус 150-ге тоқталайық. Синус 150 градус дегеніміз бізде ол синус 180 алынған 30 деген сөз. Ол бізде нешінші ерек болады? Яғни екінші ерек. Екінші еректе синус 10 мен қабылдайды. Яғни синус 30 градус болады. Оның мәні бізде 2-ден 1 деген мәні шығады екен. Екінші еректе синус 10, 180 өзгермейді. Білесіздер, 2-ден 1. Енді екінші косинус 10-ға тоқталайық. Косинус 210 бізде косинус 180 қосылған 30 деген сөз. 180 де өзгермейді. 180 қосылып 33 ерек. Косинус терс. Минус косинус 30 деген мән шығады екен. Ол бізде минус 2 түбірасында 3 деген мән. Енді келесін тәңгеніс 135-ті қарайық. Тәңгеніс 135 градус бұл. Тәңгеніс 135-тен градус енді жақша қалмай қойық. 135-ті. Өйткені ол оң сан ғой. Так. Қарайық, бұл тәңгеніс 135 градус. Бізде тәңгеніс 180 алынған 45 деген сөз. Бұл екінші еректе теріс минус 180 өзгермейді. Тәңгеніс 45 градустың мәні бізде минус 1 екен. Орындарына енді мәндерін әкеп қоятын боламыз. Қарайық, бірінші мән бізде 2-ден 1. 2-ден 1 көбейту минус 2 түбірасында 3 көбейту минус 1 екен. Sonda bu yerden biz 4 tübrasında 3 degen izlediğinde cevabımız şahı eken. 16 akşamdanız deydi. Belgen yazılayıp bizge karanızlar. Sinus alfa alıngan pi bölüngen 2. Cosinus minus alfa minus pi eken. Tangeniz 3 pi bölüngen 2 alıngan alfa. Yeni bölçek satın basaq. Cosinus alfa alıngan 2 pi. Katangeniz alfa alıngan pi eken. Görünüzdür mü? Onda verilgenlerini reddep yazayık. Karayık onda. Birinci, her birine çeke-çeke toqtalatın bolamız. Birincisi bize karanızlar. Sinus alfa alıngan pi bölüngen 2. Minus tanba jikteyimiz. Sinus da altına şart. Tek kosinus da altına şıkpaydı. Pi bölüngen 2 alıngan alfa bol. Bizde neşin şirek? Birinci şirekte sinus 10. Pi bölüngen 2 de özgürette. Kosinus alfa boladı eken. Ekincisi bizde. Косинус минус альфа минус пи. Минус таңбажиктегімен косинус талдан шықпайды. Бұл бізде косинус пи қосылған альфа болады екен. Бұл бізде нешінші ерек? Үшінші еректі косинус терс. Минус косинус альфа. Пи де өзгермейді. Келесі бізде тәңгеніс 3 пи бөлінген 2 алынған альфа екен. Бұл бізде үшінші ерек тәңгеніс соң 3 пи бөлінген 2 көзде өзгереді. Катәңгеніс альфа болады екен. Келесі косинус альфа алынған 2 пи. Минус таңбаны алдына жіктейтін болсақ, минус шықпайды, орнына басады 2 пи алынған альфа. Бұл бізде 4-ші ерек, 4-ші еректі косинус 10, 2 пи де өзгермейді, косинус альфа болады екен. Түсінді ма? Онда енді келесіне келейік. Келесі бізде катангенс. Катангенс альфа алынған пи. Минус таңбаны жіктесек, минус катангенс пи алынған альфа болады. Бұл екінші еректе теріс алдында теріспен 10 болады да, катангенс альфа болады, пи де өзгермейді, көрдіңіздер ма? Енді мәндерін әкеп қояды екеміз. Қарайық, енді біріншіден бастап қояйық. Біріншіден не шығады, балалар? Біріншіде бізде минус косинус альфа шықты. Минус косинус альфа, көрдіңіздер ма? Енді келесіден не шығады екен? Көбейтеміз, бұдан да минус косинус альфа, үшіншісіне бізде катангенс альфа екен. Бөліміне келейік. Біріншіде косинус альфа. Келесінде катангенс альфа екен. Екеуі қысқарады, бір косинуспен қысқарады, минуспен минус жойылады, сонда косинус альфа деген біз деген жауап шығады екен. Өрнекті ықшамдаңыз дейді, яғни қарайық. Синус 180 алынған альфа, қосылған косинус 90 қосылған альфа. Яғни қарайық, енді бұлда 180 алынған альфа деген нешінші ерек болады? Яғни 180 алынған альфа дегеніміз бізде екінші ерек. Мына жерге ашып жазатын болсақ, қараңыздар, 180 алынған альфа деген бұл екінші ерек. Екінші еректе синус 10, 180 өзгермейді, синус альфа болады. Келесі косинус
90 қосылған альфа. Бұл нешін ширек болады? Екінші ширек. Минус, косинус. 90 өзгереді да синус альфа болады. Енді орнына қояйық. Бірінші синус альфа, екіншісі минус синус альфа болады. Сонда қосынусыз бізде 0 деген іздерінде жауабымыз шығады екен.